Бірге мен Асик и Адым мен Бездена ата. Қалайсыңдар? Біз, короче, қалада өмір сүреміз. Біз қазір студентпіз. Не істеп жатыр мыналар? Кеттік, Бездена ата. Кеттік, жүрсеңдерші үйге. Ақша берсем болады. Кете бәрі. Кеттік үйге. Үйге қайттық құрсын. Ұйықтап алайықшы, мә. Кеттік. Квартира жалдадыңдар ба? Квартира жалдап қойғанбыз. Ақша жоқ қой. Квартира ақшасын береміз, береміз де қала көтереміз. Ол қазір егесі не осы неде жоқ. Үйде емес ол, короче, кейін. Кеттік, біздің үй қаяқта екенін білесің ғой, ә? Кеттік, жүр. Ой, лифт қойса болады ғой. Кеттік, жүр. Ашық болсын. Екеуміз бірге тұрасың ба не? Иә, екеуміз бірге тұрамыз ғой. Қоямын, мен бірге тұрсам. Есік құлыптап қойдым. Мен туалетке кіріп шығамын. Қолымды жуып алайын. Ұйықта, ұйықта. Тоқта, мен де ұйықтаймын. Ой, мені қорылдап жатыр, уже енді ұйықтап жатыр. Ұйықтайықшы құрсын. Азан атып кетіпті ғой, ей, кәні мынау? Бездені ақтамыз. Атау, қайдасың? Қайда мынау? Жуынсайшы. Ой, ой, ой. Әжетханада екен ғой. Балкон. Ей, қайсы есік? Жаңадан адам келген ба үй жаққа? Көршілер келген ау деймін. Ей, ата, жай шамалы. Жігіттер, чё там дейді. О, о, адам келіпті. О, қалайсың? Менің атым Асик, қасымда ата бар. Ей, шықсай. Короче. Кетті, мен ата емеспін, аға болып кеттім. Жақсы, мынау сенің үйің ба, мынау үйің ба, мынау? Зор үй екен, иә? Кеттік, давай. Мектепке барайық. Сен ата дей берейінші, мен Бездена. Просто Безден ата деген көп болып кетеді. Кете берді. Ей, қақа? Мектептің ақта ғой? Мынаның машинасы бар екен ғой. Отырсақ бола ма? О, кетіп отырайық. О! Отырсай. Ей, отырсай тез. Ей, отыршы. Кеттік, айдап мектепке. Мына жерде тұрған мектепке машинамен барайын деп жатыр. Да? Үй? О, жетіп қалдық мына мектепке, білмеймін ғой. Тыныш отыршы, ау. Жеттік вот, сөйтіп. Мен сыныпқа кіре беремін. Бірінші, мен асханада боламын, если чё. Ой, неғып қайсашы біткен аларды. Асхананы тауып ала саламын ғой. Кәне, кәне, міне осы ғой асхананы тауып алдым. Кәне, апай маған тамақ беріңіз, апай жайсам бірақ. Тамақ алып кетемін қазір. Уау. О, отырып жеп алайық асханада бір өзім кайф қой. Дәмдісің, ой. Уа, ата, қалайсың? Кеттік, тамақ жейміз. Я, я, я. Нақы деп тонай салайық та. Астында не бар екен? Баратым, атам. Баратым, баратым. Чё там? Адым күтіп қалған шығар бізді. Біз асханадамыз, короче. Асханада тамақ жейміз. Кеттік, мына жаққа барайық. Жетер, ашпай жүрсің, неге парағың бар ма? Чё там, Адым, неғып жүрсің? Кеттік, жүрсің, сабаққа кірейік та. Мына мысық ұнап қалды. Давай, давай, кесей. Давай, берсей. О май гад. Қаш, қаш. Неткен рахат. Уah, апай көріп қоймаса. Е, житель, чё там, бірінші сабақ не еді? Алгебраға. Тоқтаса, неғып кетіп баратсың, е? Е, кетші мане. Е, паразым бар ма, е? Е, Құрбан. Медикал. Мен ауырып жатырмын. Апайға айтасаңдар, мен ауырып жатыр деп. Мен медикалда ұйықтаймын. Дедеңіз. Дедеңіз. Атамыз біздің ақылды екен ғой. Компьютер кезге ойнап бір өтпей ма? Ой, давай, ат, ат, ат. Ат, ат, ат. Ой. Қашып кетейінші ол. Қашып кете салайыншы. Е, ата, қайдасың? Машина жөндеп жатыр, баратырмын қазір. Екінші этажда бірінші кабинет па? Көп баратырмын. Сағатты көріп жүрші, сағатты көріп, сағатты көріп жүрші. Сағатты көріп жүрші, атау. Сағатты көріп жүрші. Далада машинаның дауысы шығып кетті ма, е? Кіріп жатырмын. Адым қақты. Бүгін мен сабақ берген апайдың айтуынша. Адым қақтасың. Сыртта жүр. Апай. Ой, ағай. Ағай. Не өтеміз? Е. Бүгін Шыңғыс ханның ұрпағын өтеміз. Давай. Шыңғыс ханның туған. Ой. Шық. Сен түсіндірсеңші бірінші. Үйде жаттың ғой сен? Шықтым. Шыңғыс хан кім болып келеді? Шыңғыс хан әлемді жаулаған ұлы атамыз. Тағы? Білмеймін мен. Ол қай елден шыққан? Моңғолиядан. Оның балдары қанша? 500. 100, 100, 100. Қате. 120. Вообще қате. Саламалейкум, ағай, мен келдім. О, адым жатам. Болды, болды. 4, бақалдым. Артына барып, сотка көріп, отырайын да. Оп, оп, оп. О, саған 4. Ағай, сізге 4. Е, тоқташы, сен бір үйде тұрамыз ғой бізде. Зато мен 4 ғой. Сен бізден 4-ақ жас үлкенсің, құтыра берме. Не? Паразың бар ма? Директор айтады. Міне ол бізде бар, ой. Білмеймін сабақ қашан бітетінін. 30 минуттары. Ой, ма? Кетейін бар. Ағай, маған айтыңыз, адамға мен ключмен қуалап жатыр. Ағай, болды, болды, отырам. Басшы адам екен, чё? Көшпенділер қазақи халыққа келген. Мен не паразым бар ма? Еш, айтпай, ағай, айтыңыз маған. Болды, болды, болды. Отырам, болды, болды. Қоңырауда төбелесеміз, түсіндің ба? Е, қоңырауда дедім мен, ағай көріп қояды қазір. Қоңырауда. Конкретно еркек болсаң қоңырауда. Асхана жаққа кел. Иә, иә. Қоңырау болды ғой, шыға берейік та. Жүре кеттік асхана жаққа. Е, тоқта, ломсыз, ой, ломсыз, ломсыз. Ломмен болмайды. Жоқ, төбелеспейміз. Біз асханаға кеттік, асханаға. Тамақ жейік, қайтайық. Келе конкретно, не құтырып отырсың, не? А? Е, қансың? А, сенікі болмайды ғой. Ағай, мектепті өртеп жатыр. Ай, айбай, айбай. Айбай, кән анау. Ағай. Не болды? Аны адыммен ұрып кетті. Ломмен аяғым сындырды, кән анау қашып кетті. Қойшы, қашсын мен сал. Е, бергелі. Е, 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 е. Е, кән анау. Бергел. Қашып кетті. Ой, арамы, қашып кетті ғой сабақтан. Кет бар. Уф, ағай, қайдасыз? Адым сабақтан қашып кетті. Кіре директордың алдына. Адым ше? Адым ертең сөйлесеміз онымен. Кіре. Кетші бар. Болды, қай жерде, қай жерде директордың комнатасы? Екінші этажда. Болды, болды, мініп жатырмын. Қайсы, қайсы? Мынау ма? Жоқ, бұл емес. Не қылдың? Кір жақын. Oh my gosh, кино көреміз ба? Бұл сабақ өтеміз, бұл. Ей, кино көретін жер ғой бұл. Сабақ өтеміз. Давай, айт ана жерде, мен мына жерге отырмын. Бұл сабақ биология. Биология тақырыбы многочлен. Ол өзім не екенін білмеймін, бірақ многочленнің мағыналары ол жануарлардың жануарларды көп мүшелері. Е, Аслан! Ой, ау, ау, ау. Аслан! Иә, иә. Болды, сабақ қайсы? Біз жаңадан бері не айттық? Физика, мизика, физика өттік. Қашма сабақтан! Қаш, қаш. Житель, мені айтып қоймай. Иә, иә, давай. Жұмыс істе. Мынаған дейсің. Teacher only. Болды, болды, болды. Ата, қайттық үйге. Сенімен тұрмадым, бөлек шығамын. Бөлек шығасың ба? Үй менікі ғой. Иә, мен жұмысым бар десе бар ғой. Үй менікі ғой, бауырым, аташка. Е, дышып өтем, мен бір өзім жүгіріп қайтам. Өзім ақ өте беремін дышыны. Жүгіреміз, кеттік. Уф, жүгір, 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 жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Мен мына жақта не бар? Доп бар екен, доп лақтырамыз. Тоқта. Опа! Ой, кірмей қалды. Тоқта. Давай, көздеп тұрамыз. Оп! Ой, мына доп кірмейді ғой. Қайдасың, еу? Далада машинаның дауысы шығып жатыр ғой. Е, адам бізді алып кетші, еу. Үйге баруға желание жоқ. Жаяу. Алып кетесің бе? Қайдасың, адам? Қайда? Қайда? Е, алып кете салшы. Үйге кіргізбеймін онда. Құр бар. Кірмейсің менің үйіме. Ей, житель, Арман, че там? Е, қалайсың, е? Жақсы, не істеп жатырсың? Сау жүргем ғой. Е, мына сырттағы адам деген ше? Таза арам адам екен ғой. Қая? Қолында ломы бар да. Ай! Осы қаңғырамыз дейді. Кеттік, бірге қаңғырамыз онда. Қаңғырамыз қазір. Тоқта, ей. Тоқта, қаңғырсақ бірге қаңғырамыз. Қайдасың? Кеттік. Қаңғырамыз. Түнде қаңғырамыз ғой. Свет жағып қойса, кетпейміз бітті. Е, қай жерге баратырық? Қай жерге баратырық, айтсай? Не, ол қай жер мынау? Ай, бұ, Майнкрафт атып жіберді, достар.